Барлықтарыңызға сәлем достар. Сіздерге өте бюджетный және үнемі дәмді шығатын салаттың рецептімен бөлісемін. Каналымызға тіркеліп лайк басып қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Енді бізге қажетті заттар: жұмыртқа, қызанақ, қияр, кукуруз және салат жапырағы. Дәміне сіздер майонез арқылы немесе сметана қосу арқылы жасай аласыздар. Дәл осы видеода көріп тұрғандарыңыздай жұмыртқаның ортасынан бір бөліп және ұзынша қып турап шығамыз. Салатқа қажетті заттарды 2 есе көбейтсеңіздер 2-3 тарелкаға шығатын болады. Келесі бізде салат жапырағы, оны да осындай ұзынша қып турап шығамыз. Өте сақтаудың қажеті жоқ. Қызанағымыздың артық жерлерін алып тастап, осындай жарты бөлік қып турап шығамыз. Видеода көрсетілгендей. Келесі қиярымызды тураймыз, оны да ортасынан бір бөліп, жарты бөліктен турап шығамыз. Мінекей қажетті заттарымыздың барлығы туралып болды. Үстіне кукурузымызды салып, майонезбен және де азғантай тұз сеуіп араластырып шығамыз. Осындай тойымды әрі дәмді салатты тез ғана 2 минутта жасап шығуға болады. Сіздерге ас болсын, дастархандарыңызға көрік беріп тұрар салат болатынына сенімдімін. Каналымызға тіркеліп лайк басып қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Алда талай қызықты рецепттермен бөлісетін боламын.